Жаңа оқу жылы алдында жүздесу ұстаздар қауым үшін бұл жұмас рәсім. Биылда бұл игі дәстүр жалғасын тапты. Бас аяғы 2000-ға тарта педагог Тамыз форумына қатысты. Бұның сыртында 20 мыңдай адам онлайн байланыс арқылы қосылды. Ал талқыланған тақырып жасанды интеллект. Оның әлеуеті мен білім беру ісіне тигізер әсері. Қатысушылар қатарында оқу-ағарту министрі Ғани Бейсенбаев пен қала әкімі Жеңіс Қасымбек болды. Жасанды интеллектіні керек етпейтін сала жоқ. Білім беру ісі де бұл қатарда. Себебі сағат сайын технология дамып жатқанда, дәстүрлі білім тасада қалмауы маңызды. Керісінше оны мақсатты пайдаланған ләзім дейді мамандар. Сондықтан бұл жолғы басқосуда жасанды интеллектінің білім беруге тигізер пайдасы сөз болды. Келушілерге алдымен тақырыпқа сай көрме ұсынылып, озық технологияларды мүмкіндіктері паш етілді. Жасанды интеллект арқылы оқушылардың жүрек соғу жиілігін анықтауға болады. Яғни ол торы платформасы арқылы оқушының тыныш күйінде және салыстырмалы түрде әр түрлі эмоцияға толы бейнероликтерді көрсете отырып, оқушылардың эмоциясын көру. Жалынды жастармен қатар форумда ардагер педагогтерге құрметпен төрден орын берілді. Білім саласында ардагерлер кеңесі жұмыс жасайды. Олар сол 90 сайын өзінің отырыстарын өткізеді. Жас ұстаздарға, жас басшыларға қазіргі мектепті басқарып атқан басқа қолдан келгенше тәжірибемен алмасуға мүмкіндік туғызып жатырмыз. Статистикаға сүйенсек, басқалада жылына 35 мың бала дүниеге келеді. Бүгінгі сәби ертеңгі оқушы, сондықтан оларды жайлы мектеппен қамту да өзекті мәселе. Жаңа 12 мектеп іске қосқалы отырмыз, және қаламыздағы оқушы орын тапшылықтар мәселесін шешетін боламыз. Жалпы қазір қалада 32 мектептің құрылысы жүргізіліп жатыр. Жылдың аяғына дейін біз 21 мектептің құрылысын аяқтайтын боламыз. Форум аясында халықаралық сарапшылар шеберлік сабақтарын ұйымдастырды. Осылайша ұстаздар қауымы жаңа оқу жылын зор құлшыныспен бастауға шабыт алды.